Былтыр Атырау облысында өнеркәсіп өндірісімен тұрғын үй құрылысының қарқыны кеміген. Шағын және орта бизнес өндіретін өнім мөлшері де азайды. Жайықтың жайды алаңдатарлық. Өзен қатты тартылып барады. Облыс бойынша 30 ауылға ауысу жетпеген. Бүгін мемлекет басшысының қатысуымен Атырау облысының әлеуметтік-экономикалық даму мәселелері жөнінде кеңес өтті. Алқалы жиында президент не айтты? Қандай тапсырма берді? Қорған Қонысбайұлы сабақтайды. Кеңес онлайн өтті. Президент әуелі елдің даму жолында Атыраудың орны айрықша деді. Тартылып жатқан инвестицияның біразы осы мұнайлы өлкеге тиесілі. Қазіргі таңда мемлекетіміздің ішкі жалпы өнімдегі облыс экономикасының үлесі 10%-дан асты. Елімізге тартылған инвестицияның 30%-ға жуығы осы аймаққа тиесілі. Қазақстанның өнеркәсіп өнімінің жалпы көлеміндегі Атыраудың үлесі 20%-ға жетті. Бұл енді жалпы өсім ғой. Ал соңғы жылы аймақта күрделенген мәселе көп. Айталық, былтыр облыста өнеркәсіп өндірісі мен тұрғын үй құрылысының көлемі, шағын және орта бизнес өндіретін өнім мөлшері азайып кеткен. Президент нақты мақсат міндеттерді атады. Ең алдымен мұнай-газ өнеркәсібін дамыту қажет. Үкімет өңір әкімдігімен бірлесіп ірі мұнай-газ жобаларын уақытылы жүзеге асыруды бақылауға алуға тиіс. Болашақта КЕУ жобасын проект будущего расширения уақытылы аяқтау маңызды. Сондай-ақ, қашаған кен орны толық игерілуге тиіс. Сол арқылы бір жылда өндірілетін мұнай көлемін 15 миллион тоннаға артыруға болады. Ұлттық индустриалды мұнай-химия технопаркі арнайы экономикалық аймағының инфрақұрылымдық құрылысы аяқталмаған. 2015 жылы аталған нысанды дамытуға 162 миллиард теңге бөлінген, бірақ осыған дейін бір ғана жоба іске асқан. Полипропилен және полиэтилен өндірісі бойынша ірі жобалар әлі аяқсыға отыр. Өйткені қажетті инвестор мен өнімді сататын нарық жоқ. Президент осы олқылықтарды тез реттеп, үкімет пен Самұрық-Қазына қорына жұмысты жеделдетуді міндеттеді. Мемлекет басшысы басымдық берген тағы бір мәселе автожолдарды дамыту. Облыста жол апаты жиілеп кеткен. Былтыр өңірде жол үстіндегі 232 апаттан 69 адам опат болды. Әсіресе Орал-Атырау тас жолына ерекше назар аударған жөн. Үкімет пен облыс әкімдіктері 2025 жылға дейін жергілікті жерлердегі жолдардың 95%-ын жөндеп ретке келтіруге тиіс. 2019 жылдан бастап бүкіл еліміз бойынша осы мақсатқа жыл сайын республикалық бюджеттен 50 миллиард теңге бөлінді. Жол құрылысына және оны жөндеуге жергілікті бюджеттен де қаржы жұмсалады. Нәтиже жоқ деп айтуға болады. Жөнделген жолдың көбі бір жыл өтпей жарамсыз болып қалады. Мұны ашық айту керек. Орайы келгенде Қасым Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтан Алматы автожолын жөндеу жұмыстарының да әлі күнге аяқталмағанын айтты. Президент бұл жолды 2023 жылы пайдалануға беруді тапсырды. Жалпы үкімет еліміздің көлік және транзиттік әлеуетін барынша пайдалану жөнінде ұсыныс әзірлеуі тиіс. Жа, президент көтерген тағы бір мәселе жұмыспен қамту. Қазіргі таңда Атырау облысындағы тұрмыс деңгейі еліміздің өзге өңірлеріне қарағанда жоғары. Орташа жалақы 358 мың теңге. Бұл жалпы республикалық көрсеткіштен 1,6 есе жоғары. Дегенмен, мұнда жүзге асырылып жатқан болашақта кеңею жобасы жақында аяқталады. Алдағы 3 жылда 55 мың адам жұмыстан босайды. Облыс әкімі оның 31 мыңын еңбекпен қамтуды жоспарлап отыр. Бұл Атырау облысының ғана міндеті емес екенін еске саламын. Жоба аясында вахталық тәсілмен өзге аймақтардың тұрғындары да жұмыс істеп жүр. Үкіметке жұмыстан босатылатын барлық жұмысшыларды бітіндеп еңбекпен қамту мәселесін пысықтауды тапсырамын. Ал облыс әкімі ірі өндірістік кәсіпорын басшыларымен бірлесіп індеттің алдын алуы қажет. Себебі аймақтағы кәсіпорындарда апта сайын індет ошағы пайда болып жатыр. Індеттің жаңа толқыны келгенінен бері жағдайы ауыр және өте ауыр науқастар көбеюде. Олардың саны соңғы бір айда 2 есеге артты. Ал емдеу мекемелерінде
қажетті дәрі-дәрмек пен құрал-жабдықтар әлі де жеткіліксіз екені анықталып отыр. Бұл ахуал адам өлімнің күрт өсуіне әкеп соқтыруы мүмкін. Білікті мамандардың тапшылығы да жағдайды ұшықтырып отыр. Облыста 207 дәрігер жетіспейді. Соның ішінде ауылдық жерлерге 52 дәрігер қажет. Аймақтағы емдеу мекемелері дәрі-дәрмекпен және медициналық құралмен толықтай қамтамасыз етілуі керек. Анестезиология және жансақтау бөлімдері толық жабдықталуы тиіс. Облыс басшылығына жүктелген келесі міндет дәрігерлер тапшылығын жою. Тағы бір мәселе өңірдегі денсаулық сақтау нысандары ескірген. Үкімет әкімдікпен бірлесіп көпбейінді аурухана, психологиялық денсаулық орталығын және заманауи қалалық емханалар салу мәселесін шешуі керек. Айрықша күтімге мұқтаж балаларға қолайлы орта қалыптастырып, медициналық көмек беру үшін мамандандырылған сауықтыру орталығын салу мәселесін қарастыруды тапсырамын. Мектеп түлектері дәрігер мамандығы бойынша білім алу үшін грант санын көбейту қажет. Хош, өңірдегі өзекті мәселенің тағы бірі энергия. Бұл бағытта да әлі пысықталатын жұмыстар бар. Сондықтан үкімет энергия бағытында кешенді шаралар қабылдауы қажет. Тек жарық емес, Атырауда су да тапшы. Жайық өзені қатты тартылып барады. Экологиялық ахуалы күннен күнге нашарлауда. Бұл онсыз да судан таршылық көріп отырған жұртпен шаруаларға батып барады. Біз жайық өзені аңғарының экожүйесін сақтау жөнінде 2024 жылға дейінгі Қазақстан-Ресей ынтымақтастығы туралы бағдарлама қабылдадық. Үкімет осы бағдарламада көзделген іс-шараларды уақытылы қаржыландыру керек. Сонымен бірге Ресей жағымен бірлесіп жедел шаралар қабылдауы қажет. Судың тапшы болған сонша халықтың бір бөлігімен мұнай өндіретін компаниялар Астрахань, Маңғышлақ су құбырынан ауыз су алып отыр. Ал аталған су құбыры әбден тозған. Президент үкімет пен Самұрық-Қазына қорына Астрахань, Маңғышлақ су құбырын қайта жаңғыртуды тапсырды. Жалпы аймақтағы ауылдарды әлі күнге дейін таза ауыз сумен қамту ісі толық аяқталмаған. Облыс бойынша 30 ауылға ауыз су жетпепті. Президент үкімет пен әкімдікке бұл мәселені алдағы 2 жылда толық аяқтауды міндеттеді. Таза суған емес, облыста таза ауа да жоқ. Былтырдың өзінде өңірде ауаны ластаған 160 жағдай тіркеліпті. Біз озық халықаралық стандарттарға сай келетін жаңа экологиялық кодекс қабылдадық. Экологиялық тиімділікті арттыратын бағдарламаларды қолға алған кәсіпорындар қалдық шығарғаны үшін төленетін ақыдан босатылады. Бұл саладағы қолжетімді технологияның ең таңдаулысы мұнай-газ кәсіпорындарына енгізілуі керек. Үкімет өңірдегі қоғамдық ұйымдармен бірлесіп, бұл мәселені мұқият бақылауға алсын. Атырау тарихы тұнып тұрған өлкө. Президент те осы ретте Сарайшық қаласына заманауи туризм инфрақұрылымы қажет екенін айтты. Әкімдік үкіметтен визит орталық құрылысына қаражат сұраған екен, бірақ әлі келісім алмапты. Президент үкіметке бұл мәселені дереу шешуді міндеттеді. Жалпы мемлекет басшысының тапсырмасымен Атырау облысының 2025 жылға дейінгі әлеуметтік экономикалық дамуы туралы кешенді жоспардың жобасы дайындалған еді. Соған сәйкес 23 мың оқушыға арналған 37 жаңа мектеп салынады. Нәтижесінде үш ауысымда оқыту жойылады, мектептердегі орын тапшылығы толық шешіледі. Бұдан бөлек 3,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Соның нәтижесінде 25 мың атыраулық отбасы баспаналы болады. Кешенді жоспар өнеркәсіпті туризм саласын дамытуға, агроөнеркәсіп кешенін өрістетуге, энергетика және экология саласындағы қордаланған мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Ал үкімет осы жиынның қорытындысы бойынша жоспарды толықтырып, бір айдың ішінде бекітуі тиіс. Қорған Қонысбайұлы, Болат Абдуллин, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24.